Просто, конечно, вы же в этом году стали бабушкой. Да. И вам так идет. Давайте поздравим. Да. У нас есть фотография вашего внука. Он такой сладкий малыш. Расскажите нам, Роза Куанышевна, каково это быть бабушкой? Бұрын балаларымыз кішкентай кезінде енді сезім болды ғой, барлығы болды, махаббатымыз болды. Бірақ шын айтқанда көп көңіл бөлгі уақыт болмады. Себебі оны ұйықтатасын, сосын оны кашысын пысырасын, соның пеленкаларын жуасын, оның кейін үйді бұрқы жасайсын, тамақ істейсін, ол оянады, қайтатын емізі бейсін, қайтатын ұйықтатасын, есің шығып жүгіріп жүретінсің. Қазір енді балаларым өсіп кетті ғой. Енді қазір мынау немере дүниеге келгенде қайтадан жаңағы ана болып, әже болып, бүкіл махаббатыңды соған беріп, соның әрбір қимылына қуанып, сүйіп қойса да қуанасың. Іші ауырса бірге жылайсың, ұйықтамаса бірге жүресің, ұйықтамай. Сонымен бірге өмір сүресің. Ол получается рас, да, что немерені баладан көп сүйесің. Артық көресің. Себебі сенің ақылың жетті, өзің өстің, үлкен әже болдың. Енді немере деген енді тіпті кішкентай ғана нәресте ғой. Роза Куанышевна, а вот вы вообще думали о том, как бы сложилась ваша судьба, если бы вы выбрали вот не музыкальную профессию? Жас кезімде мен тек қана артист болам, тек қанаға сахнаға шығам, музыкант болам деп ойлайтынмын. Ал жасым келген кезде мен көп мамандықтарды жақсы көрем. Мен дәрігерлерді құрметтейм. Мен өзім 10 жыл бойы өнер академиясында сабақ бердім, мұғалім болдым. Мұғалімнің былай айтқанда еңбегі де өте қызық. Жастармен жұмыс істеу, талантты жастармен жұмыс істеу, оның ішінде ізденіп тұрған жастармен жұмыс істеу өте қызық. Әрине, шынымды айтсам, мен тамақ пісіргенді жақсы көрем. То есть вы могли бы быть поваром, да? Поварда нан пісіргенді жақсы көрем. То есть если бы Роза Рымбаева не выбрала музыкальную карьеру, то, возможно, она была бы классным пекарем, да? А мы вот с командой представили, что если бы вдруг вы выбрали бы, знаете, служить в спецназе. Роза Рымбаева, боец спецназа. Мне кажется, с вашим характером, Роза Куанышевна, вы бы легко справились. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ? Ол характер дегеніңіз сахнадағы орындайтын әндерің патриоттық болғаннан кейін, әрине сен патриот болып тұрасың. Ал өмірде мен физически мықты әйел емеспін, үлкен әйел емеспін, мен нәзікпін, тоңғақпын. Сіз нәзіксіз, қорқақпын. Вот внутри вас есть такой стержень, жоқ. Стальной стержень. Енді актриса болғандықтан сен сахнаға шыққанда орындайтын әндерің образға кіресің ғой. Мысалы, Әлиян айтсың, Әлия болып кетесің. Атамекенді айтсаң, патриот болып кетесің. Қазақ елін айтсаң, одан арман патриот болып. Ол образға кіресің. Ол менің профессиям. Мен мамандығым актер, театр, кино. Мен ол образларға кіремін. Сонда халық деген мына қыз не деген мықты қыз деп қарайды. Ал енді өмірде мен қорқақпын, мен слабыймын, мен тоңғақпын. Мен дегеніңіз қарапайым жай бір нәзік әйел. Шынымды айтсам. Массажды жақсы көресіз ба? Енді кім жақсы көрмейді, қыздар бәріміз жақсы көреміз. Вы представили, что Роза Куанышевна выбрала бы профессию массажиста, например, да? Массажистқа күш керек қой, физически сильный болу керек. Мне кажется, вы были бы такая, знаете, сильным массажистом. Мен ойлайым, оған күш керек, қолдың күші керек, мына мышцалар болу керек, иық болу керек. Кішкене физически сильный болу керек қой, мен оған жарамайым, шынымды айтсам. Ал визажист ше? Енді ол енді біздің профессиямыздың бір жағы ғой. Мы представили, что Роза Рымбаева визажист. Иә, сахнаға біз өзімізде. Это тоже на самом деле сложная профессия. Жоқ, өзімізде сахнаға боянып шыға береміз ғой. Иә. Бұл визажист деген ол суретші деген сөз ғой. Иә. Суреткер болу керек ол үшін. Менің ондай ерекше дарыным жоқ суретке. Жалпы мен өзім суретшілерді жақсы көремін. Галереяға көп барамын. Сосын көптеген художниктардың, суретшілердің картиналарын мен жақсы түсінемін. Себебі мен актер болғандықтан оның барлығын мен тірідей көз алдыма елестетем. Представляю себе.
это в живом виде. Если природа, то это природа. Да, да. Если море, то это море вот бушующее. Вот так нужно понимать искусство. Ну, многие... я профессионал, потому да, что... Ну, потому что многие хотели бы, но думают, ну, мы не разбираемся. Но я вот тоже за то, чтобы в казахских домах были казахские картины.